Қазагро қаржы қаржыландырған құс фабрикасы екінші даму кезегіне шығып, өндіріс қуатын жылына 18 мың тоннаға дейін жеткізді. Қолданыстағы құс фабрикасын жаңғыртуға 2 миллиард теңге бөлді. Қаражат ұлттық қордан бөлінген, қалғаны шамамен 500 миллион теңге кәсіпорын иелерінің жеке қаржысы. Құс фабрикасында жаңа өндірістік желілер жасақталып, Нидерландтан заманауи жабдық сатып алынды. Германиядан тұқыма келініп, құс басы да көбейтілді. Қоралар мен инкубаторлар жаңартылып, құс етін қайта өңдейтін шұжық цехы іске қосылды. Фабрика айына 300 тонна етті Ресейге экспортқа шығарады. Қазагро қаржы соңғы жылдары 18 миллиард теңгеге тек ет өндіретін 8 құс фабрикасын қаржыландырған болатын. Олардың жобалық қуаты 71 мың тоннадан асады. Жалпы Қазагро қаржы ет және жұмыртқа өндіретін 20 құс фабрикасына 24,5 миллиард теңге бөлген. В 2011 году мы 2011 жылы Қазагро қаржы акционерлік қоғамының көмегімен біз қуаты 12 мың тонна құс фабрикасының жобасын жасадық. Содан бері қоралар жөнделіп, жаңа жабдық сатып алынды. 2 миллиард теңге инвестиция құйылғаннан кейін фабрика екінші даму кезеңіне шықты. Құс етін қайта өңдейтін шұжық цехы қайта жаңғыртылып, іске қосылды. Қазіргі уақытта біз айына 15 тонна шұжық өндіреміз. Жыл соңына дейін өндіріс қуатын айына 100 тоннаға жеткізуді жоспарлап отырмыз. Алатау құс жобасының жалпы құны 2,7 миллиард теңге болды. Қаржының 80% Қазагро қаржы акционерлік қоғамы тарапынан бөлінді. Несие 6%-лық мөлшерлемемен 10 жылға берілді. Бұл өндірушілер үшін өте тиімді. Жалпы Қазагро қаржы 14 жыл бойы ауыл шаруашылық саласына қаржылай көмек көрсетіп келеді. Сондай-ақ тауық етінің өндірісіне қаржы бөлуге мүмкіндігі бар инвесторларды іздеумен айналысамыз.